таң атпай жаңалықтар өтті. Мынаның телевизордың пульті қайда кеткен осы? Әркім бір әр жерде алып жүреді бар ғой. Пульт дегенде әр жерден қосады деген ойлайды едім, бөлмелерінде жатып алып телевизор қосам деп. Енді қайтып қосамыз бұл. Ана қыз қайда кетті? Жұпар! Әй, Жұпар! Тоба, таң атпай жүгіруге кетті ау деймін сол қыз. Қызығы бар қойшы, таң атпай аш қарынға жүгіру деген не деген сұмдық, а? Өзің қарның ашып атса, одан жүгіріп кеп салмағын өлшейтінге айтесің, тур бір 1-2 шақырым жүгірсе, бәрі арықтап қалатын сияқты. Ай, келіндердің де біреу тұрайын демейде бәрі пырылдап ұйықтап жатыр. Осы үйдің козел отпущениесі менмін ғой. Или козлихасы ма сондай. Таң атпай тұрып тамақты дайындайтын осы құралай, үйді жинайтын құралай, бәріне тамақ істейтін құралай, киім жуатын құралай, анау құралай. Мен болмаса не істейтін еді осы үй? Қирап қалар еді. Қой құрсын. Ой, шайымды қойыншы. Келген адам келер, кеткен адам кетер. Ай, сен қыз таң атпай қайда жүрсің? Жүрген. Не ана қолың артында? Попугай. Тырысы тоты қыз. Ойбай, мынау Тоты қыз кәдімгі. маған ба? Е? Мынау. Ке, сізге алдым сыйлыққа. Неге алдың? Не керек бар маған? Жездемде кешке дейін жұмыста. Үйде ішіңіз пысады, кішкене ермек болсын, сөйлесесіз, сырласасыз. Құрбы болады сізге бұл қыздар. Жұпар, онсыз да сыныққа сылтау таппай жүрген абысындар менді енді құралай құспен сөйлесейін депті ғой деп мазақ қылады ғой мен. Жұпар, қойшы. Онда тұрған түгі жоқ, әпке. Күніне 5-ақ рет жемін саласыз. Үй ашығын жуасыз, бұларға қарап отырасыз, сөйлесесіз. Күшті ермек болады екен, иә. Құрсын бар, өзің қолың жүп кеш, бар, шай ішейікші. Таң атпай сені күтіп отырмын. Ұнады ма сен? Ұнады енді, рахмет. Ұнағанда қуанышты. Кеттің, қолың жүп келе. Қолың жүп келе ғой. Ай, Жұпар-ай. Енді кем осы тоты құстар еден. Үйдегілерге 3 рет тамақ істейтім аздай, енді бұларға 5 рет тамақ істеуім керек. Үйді жинағаным аздай, енді бұлардың үйін жинауым керек. Қазір не дейсің енді бұған, не дейсің? Мына сыйлығың ұнамайды десең, ойбай, бізде әпке Америкадан андай деп шығады.